Өткен демалыста қалада карантин режимін сақтамай, жасырын жұмыс істеп тұрған кафе, моншалар анықталды. Өңірдің бас санитардың қаулысына сәйкес 4-ші шілдеден бастап, кафе, мейрамхана, сауналардың жұмысы тоқтатылған болатын. Алайда ережені елемей, кәсібін жалғастырып отырғандар табылды. Солардың бірі 1-ші шағын ауданда орналасқан қоғамдық сауна. Міне, отқан жерде жаңа. Жаңа отырған жерде. Демалушылар іштен есіктерін жауып алып, демалмақ болған еді, құзырлардың келетінін күтпеген олар бірі сыртқы есіктен қашып кетпек болып, енді бірі көлігіне жасырынды. Нәтижесінде сауна әкімшісі мен демалушылардан карантин талаптарына бағынбаған үшін түсініктеме алынды. Мұнан соң мониторинг топ қаладағы 14-ші шағын ауданда орналасқан кафеге келді. Күзетші есікті сырттан кілттеп бара жатқан жерінен құзырлылар тоқтатып, есікті аштырмақ болған еді, түрлі сылтау айтып ақыр ашпады. Енді бізді көріп қалғасын, жаңа көп адамды полиция көріп қалғасын, есі жау отырды ішін. Шын, жатып жұстап отырды. Бүкіл ел болып, күріс жүрек кезде, принципиалдыға есікті ашпайды да болады. Әйтімді бүкіл ел болып, бұлай барады күріс жүрсек, міндеттіріп жатырды. Сонда бұлай барады өзінің пайдасы, көп пайдасы ойлап, қаншама халықты жинап отырды. Ал мына 17-ші шағын ауданда орналасқан кафе, бұл жерде де орталық әкімшілігі есікті іштен кілттеп, жұмысын жалғастыра берді. Есікті ашыңыз деген полиция қызметкерлерінің де сес мамандарының да сөзін елеген жоқ. Ақыр аяғы 2 сағат өткеннен кейін кафе әкімшісі қосымша есігін ашып, сес мамандарына түсініктеме жасып берді. Вы нарушили постановление главного государственного номером 32. Вот 4 июля. Я вас еще раз ознакомлю, потому что вы можете сказать, что вы не знали или не ознакомились. Шараның мақсаты біреудің жұмысын қаралап, оларға айыптағы емес, тек белгіленген сақтық шараларын сақтап, карантин талаптарын орында өйткені адам денсаулығы қашанда маңызды екені ескерілу керек. Сағыр Әутеп қызыр, Лана Аметұлы, жаңалықтар.